Бір әзіл саған айтайын, құрдас-ау, енді нық тыңда. Абылай айтқан шындықтың кеше сырын ұқтың ба? Алматыдан өзге елде бәйге ала алмай шықтың ба? Жалғыз оны мен емес, біледі бәрі жұрттың да. Шөптің басын білесің, желсіз айтшы жықтың ба? Өлімнен ұят күшті дейді, көздің жасын сықтың ба? Өзімнен көрі өзіңді, алаңдап арай сезінді. Абылай бетке айтты деп, түнімен жылап шықтың ба? Бірақ та бірақ көрдің жеңіліп қал, бетке айтқан мықтың да. Дәурені алма кезек дейді, құттың да тіпті жұттың да. Қарсыласы көп болған пайғамбарымыз Нұхтың да. Шыныңды айтшы, кеше сен Абылайдан ықтың ба?